Съезден соң көп замай Нұрсұлтан Назарбаев орталық сайлау комиссиясына барып, қазақ тілінен сынақ тапсырды. Елбасы мемлекеттік тіл бойынша міндетті емтиханнан сүрінбей өтті. Мемлекет басшысына барлық кандидаттар секілді үш сұрақ ұсынылды. Елбасы үш сұрақтың барлығына да мүдірмей жауап берді. Осылайша орталық сайлау комиссиясы сынақтан сүрінбей өткен кандидат Нұрсұлтан Назарбаев қазақ тілін еркін меңгерген деген шешім шығарды. Сонымен қатар оның кандидатурасына қолдайтын азаматтардың қолдарын жинау үшін қол қою парақтарын берді. Бұл сөзі президент болғалы бері мемлекетіміздің туын тұғыры өтіп, елдің бірлігін тымағын көтеріп келе жатқан адам сол ынтымақ бірліктің арқасында Қазақстан құдайға шүкір 23 жылдың ішінде осындай дәрежеге жетті. Өте кең етіп парақ қағанызға өте ауқымды сыйымдетіп, өте әдемі етіп тақырыпты аша білді. Қате жоқ. Кандидат осындай болу керек деп ойлаймын. Сонымен қатар президенттікке кандидат болуға ниет білдіргендердің саны бүгін тағы өсті. 53 жастағы Мұхаммед Рахым Құрсабаев есімді азамат өзін-өзі ұсынған және ол бұл тізімде 15-ші болып тіркеліп отыр.